жоқ, өзің өз жауап беріп алсаң деп мажыннан отыр да. Мен не айтып отырмын саған? Өзің айтқан сөздерің балапаным деп мен саған айтқызған жоқпын. Айттым, салдым. Как будто мына жақта адамдардың бәрі қазір сөйтіп ойлап отыр, как будто мен саған бір хайп үшін, өзімнің хайпым үшін, өзімнің басталған гивім үшін саған бір нәрсе айтқызып, салдырып, мына жақта балапаным деш, мені күнім деш, айым деш, сәулем деш деп айтып отырғандай. Ондай әңгіме болған жоқ. Бота, онда ему вообще было. А жігіттерге айтсаш қасында отырмын. Я нерде сұрап кеттің деп тұр, Шыңғыс айтып отыр, мен қазір ойланып отырмын, қазір Бота қарапшы. Біз Бота екеуміз ара қатынас болғанда сонда әңгіме болды ма, Айбекпен хайпшым жасап аламын деген. Сен сондай қып айтып отырсың да, Шыңғыс. Қазір Мехмет ренжімеңіз, иә? Қалай сұрағыңды қайталап кетші, Айбек. Сен айтып отырсың ғой, хайп үшін сен хайп қолап жүрсің, Айбекпен ара қатынас болғанда сондай болған деп. Саған сол кезде бірдеңе деп айттым ба не, хайп үшін жүремін Айбекпен деп? Жоқ, мәселе ол жағынан айтын кемеген, жалпы сырттан көрінді да, маған Бота ешінке айтпайды сендердің арақатынастарын туралы. Жалпы сен мына жақта қадамдарын жасадың, бәрін жасадың, бірақ Бота соңына дейін апарды, бірақ ода ешқандай... Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.